Ассалаумағалейкум, көрермендер! Сіздермен болған мен, Хакер KZ. Қалайсыздар? Мен бүгінгі видеода осындай бір Майнкрафт атыстың картасын жазып алған боламын. Сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий тіліп кетіңіздер, подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. Ал біз видеомызға кеттік. Так, бізге бірінші дайындал дейді. Так, жатталайық. Мынау секіретін, ататын. Осылай атамыз. Так, мынау жүретін да, енді ататын. Мына жақта және әртүрлі мылтықтар алуға болады, жаңа көрдім. Так, дробаш, атамыз. Жетпей қалды ана жаққа. Жетпесе, жетпей қойсын. Вау. Бар, а? Так. Достар, ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, күні басыңыздар. Так, достар, қандай мылтықтар? О! Вернулся. Вах, вах. Так, хедшоттан көздейміз. Бұл енді бірінші бөлімі. Енді екінші бөлімінде бұл басқа адамдармен атысып, өзіне команда құрып, солармен бірге атысатын болады. Бұл жай дайындық. Келесі бөлімдерде бұл одан да дамып кете береді. Бірақ лайк басыңыздар обязательно. Ал біз кеттік. Достар, осындай тағы да бір видеолар түсіремін, соны айтыңыздар. Осылай үшеуіне де көздеп тастадым ғой. Бұл аяғына да атып та үйренейік бүйтіп. Бірақ аяқтан өте өлмейді, сондықтан бастан ата беру, ішінен ата беру. И ладно, бұл мылтықты тексеріп көрдік, енді тағы да қандай мылтықтар бар. И тағы бізде тағы да бір оружие, снайпер. Так, бұл көздей ме өзі? Жаңағы снайпер ғой. Так, бізге ол керек емес. Так, о, граната атып көреміз бәлкім де. Так, гранатаны бүйтіп көздейміз де. Анаған қарай атамыз и достар, жоқ, мынау енді мынау. Ой, мынау. Ал, болды. Так, енді бұны аламыз да. Ана ең алыста тұрған. Саған. Мә. Ебать, әдемі атылды. Мынаған сыйға деп тигізеді. Енді басқа не істейміз? Так, мыналарды. Так, мен өзімнің түрімді көрсете алмаймын ба, не? О, лазер не істейміз? Уах, уах, әдемі атады да. Кілең сондай мылтықтар ғой да мынаның бәрі. Енді біз атысқа шықпаймыз ғой. О, бестікпен атамыз ғой еще. Так, ебой. Тағы бұл. О. Вах, вах. Что там мына граната? Түнде қарасаң, қорқынышты граната ұқсайды. Так, достар, енді біз ешқандай затқа шыға алмаймыз да, бүйтіп секіріп кете алмаймыз. Достар, онда осымен видеоны аяқтаймын. Сіздермен болған мен, Хакер KZ. Достар, келесі бөлімді күтсеңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазып кетіңіздер, подписаться және қызыл кнопканы басыңыздар. Сіздермен болған мен, Хакер KZ. Келесі бөлімі шығатын болады. Бұл жай дайындық. Келесі бөлімінде осындай атысып ойнайтын боламыз. Ал аман сау көріскенше сау болыңыздар.